Хорватияда өткен президенттік сайлауда Калинда Грабар-Китарович жеңіске жетті. Сөйтіп ол билік тізгінін ұстаған елдегі ең алғашқа ел болды. Бұрынғы сыртқы істер министрі саяси додада қазіргі мемлекет басшысы Иво Йосиповичті 1%-дан сәл ғана аз көрсеткішпен басып озыпты. 46 жастағы жаңа президент өзінің алғашқы мәлімдемесінде халыққа берген уәделерін орындайтынын айтты. Ендігі ең басты міндеті жұмыссыздықпен күрес және жастардың шетелдерге ауысуына жол бермеу болмақ. Сонда Грабар-Китарович ұлттық қорғаныс саясатын күшейтумен қатар сыбайластықтың тамырына балта шабуға бар күш-жігерін жұмсайтынын атап өтті.